Елордада заманауи этникалық музыка фестивалі басталды. The Spirit of Eurasia – Еуразиядағы әрі фестивальдердің бірі. Оған қатысу үшін Америка, Африкадан өнерпаздар келген. Қазақ жерінде ұлы дала халқының мұрасын насихаттаған кештен бізбен тікелей байланысқа әріптесім Фариза Мұсақызы шықалдыр. Фариза, фестивалі басталды ма? Ондағы көңіл-күй қалай? Фариза? Рахмет, студия. Қайырлы құрметті көрермендер. Міне, Елорда тұрғындарына тамаша тарту. Бас шаһарда The Spirit of Eurasia атты фестивалі басталғалы жатыр. Міне, өздеріңіз көріп тұрғаныңыздай, әзірге дайындық жұмыстары пысықталып жатыр. Көрермендерде халық әлі келе қойған жоқ, өйткені жұмыста болар әзірге олар. Дегенмен де бұл жерде қазірдің өзінен бастап ақ тамаша көңіл-күй бар. Енді The Spirit of Eurasia фестивалінің өзіне тоқталар болсақ, ол екі жыл қатарынан өткізілген The Spirit of Astana фестивалінің жалғасы. Тек биыл оның ауқымы кеңейтілген, өзгертілген. Яғни әлемнің 13 бірдей мемлекетінен әртістер келіп, осында өнер көрсетпек. Этно заманауи бағытта өз өнерлерімен бөліспек. Сонымен осы The Spirit of Eurasia фестивалінің ұйымдастырушыларының айтуынша, мұнда мыңдаған адам келеді де, екі күн бойы осы экспо қалашығының маңында өткізіледі. Осы жерде ашық алаң бар, кіру тегін. Сонымен қатар осы маңайда арнайы шетелден келген қонақтар үшін және қала қонақтары үшін көрмеде ұйымдастырылған, олар осы жерден ұлттық кәдесыйлар мен түрлі сувенирлер сатып ала алады. Ал мен айта кетейін, биыл Елорда күнін өткізуге бюджеттен қаржы қысқартылған болатын, отшашу да болмайды. Дегенмен осындай ашық алаңда өтетін концерттер өз ретімен ұйымдастырылады. Сондықтан қала қонақтарын осындай тамаша концерттің куәсі болуға шақырамын. Студия. Әзірге айтарымыз осы. Ал бізбен осы Spirit of Eurasia фестивалінің алаңынан тікелей байланысқа шыққан әріптесім Фариза Мұсақызы болатын.